Елімізде құрыш білекті кәсіп иелерінің мерекесі 1998 жылдан бастап тойланып келеді. Жыл сайын мереке қарсаңында құрылыс саттарының көрмесін ұйымдастыру дәстүрге айналған. Шараға Түркістан облысы әкімінің орынбасары Ербол Тас Жүреков пен облыстық құрылыс басқармасының басшысы Құттыбек Жамашев, сондай-ақ құрылыс саласына еңбегін сіңіріп келе жатқан бірнеше азаматтар қатысты. Қазір жобалау жұмыстарын бастауға барлық дайындықтар түгелімен аяқталды. Жоба жұмыстары да осы айда басталады. Жаңағы бас жоспардың концепциясы бекітілгеннен кейін. Сонымен қатар барлық мекемелер қазір көшіп келу үстінде басқармалар. Соның қатарында біздің құрылыс басқармасы да осы Түркістан қаласына көшіп келіп орын алды қазір. Сонымен жұмысты бастауға дайынбыз. Құрылыс саттар көрмесіне қатысып жатқан кәсіпорындардың бірі Кентау трансформатор зауыты Алагеум Электрик компаниясының құрамына жататын бұл зауыттың тарихы 1959 жылдан басталады. Зауытта 1400-ден астам қызметкер жұмыс жасайды, олар жылына 20 мың дана трансформатор өндіреді. Кентау трансформатор зауыты қазіргі таңда 400-ден аса трансформатор түрін шығарады. Сонымен қатар отандық трансформаторларды Орталық Азия, тәуелсіз мемлекеттер достастығына жататын бірнеше мемлекеттерге жыл сайын экспорттап отырады екен. Алдағы уақытта қосымша Шымкент қаласында индустриальный инновационный зона Тассай, яғни Мөлтек ауданында бізде Азия Трафа деген Алагеум Электрик компаниясының құрамына кіретін завод соғылуда. Бұйыртса осы қыркүйек айында ашылады деп жоспарлануда. Ол жерде 220 және де 500 киловольттағы трансформаторлар және шунтирующий реакторлар. Реакторлар шығарылатын болады, және де ол жердегі бастапқы мақсат ол 50% экспорттық шығарылымға десек, 50% өзіміздің отандық Қазақстанның ішкі нарығына шығарамыз деген ойдамыз. Шара барысында облыс әкімінің орынбасары Ербол Тас Жүреков бірнеше компания басшылары мен қызметкерлерін арнайы медаль және алғыс хаттармен марапаттады. Мария Сәулебекқызы, Нұркен Жалбиев, Нар Ньюс.